Қаншалықты оңай. Кез келген тасты алып, оны қызылмен бояп, бірнеше тиын қойсаңыз болды. Үндіде бір құдай пайда болады. Көп ұзамай садақа беріп, құлшылық етуге келгендердің артында ұзын сонар кезек пайда бола бастайды. Небәрі 10 минут ішінде ақша 10 есе өседі. Бұл бизнес болатын шығар. Ал дінді пайдаланып ақша алдап алу Үндістанда жаңалық емес, тіпті бұл инопланеталық да алданып қалған. Аты Жұмбас 1 жыл бұрын ғарыш кемесімен жерге келіп зерттеу жүргізген. Ойламағаны жерге түсе салысымен тонаушыға кездесіп қалады. Жұмбастың мойнындағы алқаны көріп, ойламай жұлып алып қана пойызбен Өзбекстанға қашып кетеді. Енді бітті. Бұл алқа кемесінің пульті. Онсыз Жұмбас жерде кезуден басқа амалы жоқ. Бірақ ол жерге алғаш келген ғой ештеңені түсінбей, амалсыз бақылай бастады. Ол жердегілердің бәрі киім киіп жүргенін байқады. Ол да тербелетін машинадан бір-екеуін алып кетеді. Ал қазір адамдармен араласа алатын шығар. Бірақ неге адамның бәрі күліп жатыр? Кейінірек бірнеше киім ауыстырғаннан кейін ол киімдердің жынысқа бөлінетінін түсінді. Содан кейін Жұмбас тағы бірдеңе байқады. Ол шалдың суреті басылған қағаз. Бұл қағазды заттарға айырбастауға болатыны ғажап екен. Ал қағаздарды алу қиын емес. Тербелетін машинадан да көпірдегі соқырдан да алуға болады. Енді ішіп-жем, киім-кешек болған соң, ең үлкен мәселе ол тіл. Мысалы, ағайдың киімдері сәл ыңғайсыз екенін көрді, бірақ оған айта алмай, тек өз қолымен реттеп беруге тура келді. Ал неге ашулы көрінеді? Оның стилін бұзғаным ба? Амалсыз қайта тығып қойды. Жай ғана стиліңді бұздым ғой, неге қалмайсың деп қашып жоғалды. Қашып қиылысқа жеткенде машина қағып кетеді. Десе де жүргізуші жақсы адам екен. Оны емханаға тексеріске апарып қана қоймай, өзімен бірге ертіп алды. Қайтар жолда Жұмбас оған қадала қарап тұрды да, қолынан ұстап алады. Ана байқұс шошып кетті де тез арада жүргізуші куәлігін алып шықты. Мен Мұрттыбек, жынысым еркер, ұнататыным қыз. Бірақ ол Жұмбастың оның қолын ұстағаны оған языковой пакет керегін білмеді. Өйткені олардың планетасындағы адамдардың ерекше қасиеті бар. Олар басқа адамдардың қолдарын ұстап тұрғанда, сол адамның барлық даталарын алуға болады. Содан кейін Жұмбас қол ұстасып тұрған жас жұбайларды кездестіргенде, қасына барып оларға қосылғысы келді. Алайда күйеу жігіттікке қылышын суырып алып, көтінен қалмай екі көше қуды. Ақыры оны құтқарған тағы ана Мұрттыбек. Ол Жұмбастың махаббатқа мұқтаж екенін байқап, өз ақшасымен оны қол ұстаса алатын жерге әкелді. Мұндағы жас қыздар белсенді. Ал Жұмбас мәз. Қыздың қолын ұстап, түні бойы языковой пакет жүктеді. Жүктеп алғаннан кейін шынымен сөйлей бастады. Ол Мұрттыбекті оятып, кім екенін түсіндірді де, пультін тонап кеткен жерге апарады. Пойыздың бағытын көрген Мұрттыбек пультін қарақшылар делеге апарады деп болжады. Содан Жұмбас онымен бірден қоштасып, делеге баратын автобусқа отырды. Келген соң ол кездескендердің барлығынан менің пультімді көрдің бе деп сұрады. Бірақ оған бәрінің айтқаны, тек Құдайдан сұра, Құдай бәрін біледі. Жұмбас абдырап қалды. Құдай кім, сондай керемет пе? Десе де жол бойындағы сатушы оған айтып берді. Міне Құдай кішкенесі 50, үлкені $100 тұрады. Ол күмәнді түрде біреуін сатып алып, тауарды тексеру үшін жол жиегіне отырды. Құдайым, маған тамақ берші. Осы кезде қайыршыға бір қайырымды адам ас беріп жатқан екен. Жұмбас қолындағы тамаққа қарады да аузы ашылып қалды. Сосын тез пультін тіледі. Бірақ бұл жолы болмады. Батареясы таусылған болуы мүмкін бе? Ол Құдайын алып батареяны ауыстыру үшін сатушыға келді. Саудагер оны ақымақ деп ойлап, сенің тілегің тым үлкен, дәу Құдайға табыну үшін ғибадатханаға бару керек деді. Ал бұл керек заттар саған арзанға берейін. Содан бері Жұмбас Құдайларға табыну жолына түсті. Бірақ Үндістанда шынымен көп Құдайлар бар. Пультін алу үшін ол бір-бірден сынап көрді. Жарты жылда ол сансыз Құдайларға табынды, бірақ әлі ештеңе алмады. Алайда ол мойымай, қайта Құдайды іздеуге күш салды. Ол көптеген Құдайды іздеу туралы хабарламаларды оқып, оларды барлық жерде іліп қойды. Осы күні журналист X-күл парақшаларды таратып жүрген Жұмбасты байқап қалады да қызық екен деп оның соңынан түсуді шешті. Ол ғибадатханаға кіріп, сауап жәшігіне келіп, ағашпен шаншып қалып еді. Кешкі мәселесін шешіп алды. Ақша табудың әдісін әбден меңгеріп алған. Біреу оны көріп қалса да мүлде үрейленбеді. Құдай мүсіннің кішкене стикерін шығарып бетіне жапсырып алады. Мә, келсей ұрсай мені. Әрине монах оны ұруға батылы жетпеді. Бұл көріністі Жұмбастан үлкен жаңалық жасауға тырысқан тілші көріп қалды. Сондықтан ол оған көмектесу үшін асығыс алға шықты. Оны құтқарғаннан кейін X-күл одан не үшін бұлай істегенін сұрады. Жұмбас, мен Құдайдан бірдеңе сұрадым, бірақ ақшаны төлегеннен кейін ол мен үшін істемеді. Ақшамды қайтарып алғаным дұрыс па деп өзіне сұрады. X-күл үнсіз қалды. Жарайды, мен сенен сұхбат ала аламын ба? Бүгін емес, тез баспана табуым керек. Әйтпесе кеш болса көшеде жатуға тура келеді деді Жұмбас. Сен қайда тұрасың? Тұрақты емес, ол қай аймақ болатынына байланысты. Осыны айтқан соң, ол X-күлге әдісін көрсетті. Кез келген уақытта бизнес класс келіп алып кетеді. X-күл аң-таң болып қалды. Енді оның Жұмбасқа деген қызығушылығы одан әрі арта түсті. Оны абақтыға дейін қуып жетіп, оның оқиғасын білгісі келді. Жұмбас та жомарт өз оқиғасын ешбір ескертпесіз айтып берді.
Бірақ Xкүл инопланиялық пульт дегендерді естіп, бұл адам психикалық ауру болуы керек деп оған визитка қалдырып қол алысты да тұрып кетті. Оны көрген Жумбас неге сенбейді деп Xкүлдің ішіндегі құпиясын айтып берді. Xкүл абдырап қалды, өйткені оның айтқаны мүлдем дұрыс, ол қайдан білді? Себебін анықтау үшін ол Жумбасты кепілге алды. Жумбас оған бұл өз планетасындағы адамдардың ақыл-ойды оқудағы ерекше қабілет екенін айтты. Біреудің қолын ұстаған кезде басқа адамның не ойлайтынын білуге болады. Көптеген тексерулерден кейін Жумбастың айтқан сөзіне сенді. Келесі күні Жумбас біреу пульті қайда екенін білер деп үміттеніп көшеде қайтадан парақшалар тарата бастады. Кенет оның көзі жанып кетті. Бұл Құдай емес пе? Оның туалетке бара жатқанын көріп, оның артынан тез қуып жетіп, есікті құлыптап, пульті қайда екенін сұрады. Құдай шошып кетті. Сен кімсің? Не пульт ол? Келесі сахнаға мен шығамын деп аша бастады. Жумбас ашуланып, мен саған сонша ақша бердім, неге ештеңе істемейсің? Ғарыш кемесінің пульті болмаса мен үйге қайта алмаймын деп ұрысты. Ана байқұс Құдайы қорқып жылап кете жаздады. Ақыры есік құлпын сындырып, домалап отырып қашып кетті. Жумбас оның соңынан қуып отырып шіркеуге кіріп кетті. Ішінің бәрі таздың сөзін тыңдап отырған адам. Осы кезде сахнада бір асыл тас ақырын көтерілді. Жумбас оған қарап оның өзінің пульт екенін бірден білді. Жаңағы Құдай ақыры жұмыс жасапты ғой. Қатты қуанып, сахнаға жүгіріп, пультті қайтарғысы келіп еді. Бірақ таз оны қасиетті таудан құлшылық етіп алғанмын, пульт емес дейді. Ақырында Жумбасты бірнеше дикий данияр дарабоздар алып, жолға лақтырып жібереді. Оның әбден шарасызданғанын естіген Xкүл пультті қайтарып алуға көмектесуді ұйғарды. Олар ғибадатханаға қайтадан барды. Олар келіп тазбас сенушілердің миын шайып жатқанын көреді. Бір мүмін әйелінің айықпас дертке шалдыққанын және Құдайдан көмек сұрағысы келетінін айтты. Таз қолын бір сілтеп, бірден өнер көрсете бастады. Ол Құдаймен байланысып жатқандай кейіп танытты. Біраз сөйлескеннен кейін ол оған Гималайға барып, бір ғибадатхананы іздеуім керек. Тапқаннан кейін мәселе шешіледі деді. Жумбас мұны естігеннен кейін орнынан атып тұрып қарсы болды. Телефонның арғы жағында шынымен Құдай бар болса, неге ол адамдардың ауруын емдей салмайды? Ал егер ағай шынымен Гималайға іздеп барса, оның әйелі сауығып кетуіне кепілдік бере аласыз ба? Сіз жазбаша кепіл жасауға батылыңыз бар ма? Осы сауалдар тізбегі тазды үнсіз қалдырды. Ол асыға бүгінгі жиынның біткенін айтты. Дегенмен бүкіл процесті Xкүл түсіріп, жаңалықтарға айналдырды. Бірақ бағдарлама эфирге шыға салысымен оның әкесі телеарнаға бірінші болып жетіп, оны ұстап алып ұрса бастады. Ол да Тазбастың адал ізбасары екен. Сосын Жумбастан сұрады: сенің Құдайға деген қорқынышың жоқ па? Қорқыныш. Дұрыс, осы сөз. Жумбас әп-сәтте түсінді. Бұл ақымақтар халықтың үрейін пайдаланып ақша табады. Бағдарлама эфирге шыққан сайын адамдар оянып, тіпті діни өтірікшілерді әшкерелеуді қолға алғандар да көбейді. Ал Таз шошып кетті. Осылай жүре берсе, көп ұзамай банкротқа ұшырайды. Сондықтан ол Жумбасқа шақыру жасады. Онымен теледидарда бетпе-бет барды. Инопланеталық жерге келе салысымен алқасы тоналып, бірнеше адамның қолынан кейін осы Тазбасқа берілді. Бірақ Таз өтірік айтып, бұл Құдайының берген қазынасы деп отыр. Білесіз бе, бұл қарапайым алқа емес еді. Ол ғарыш кемесінің пульті болатын. Онсыз Жумбас туған планетасына орала алмас еді. Енді пультті қайтарып алуға мүмкіндік бар. Ол телебағдарламада Тазбен батыл өткізу. Тазбас осы бағдарлама арқылы өзінің өтірікші емес екенін дәлелдеп алып, алдамшылығын жалғастыра бермекші. Жумбас оны құлата алатын болса, ол пультін оған қайтаруға дайын. Бағдарлама бастала салынысымен Тазбас алдымен Жумбасқа: сен әрқашан Құдайға қарсы тұрасың. Бірақ Құдай жоқ болса, адамдар кімге дұға етуі керек? Біз үмітті қайдан таба аламыз? Деді. Осы сөздер шыға салысымен барлығы келісе кетті. Тіпті Жумбастың өзі де мойындады. Ол да Құдайға шын жүректен дұға етті. Пультті табу үшін ол бүкіл елдегі барлық құдайларға жалбарынған еді. Оның ойынша екі түрлі Құдай бар. Бірі нағыз жаратушы, екіншісі Таздың Құдайы сияқты жалған Құдай деп ойлайды. Жасанды құдайлар Тазбас сияқты жалған уәде беріп, ақшаны алдап кетеді. Мысалы, баяғыда Тазбас Xкүлдің ата-анасына өтірік айтып, оның жігітімен ажырасуына себеп болды. Мұны естіген Xкүл таң қалды. Оның бір жыл бұрын шетелде жігіті болғаны белгілі болды. Әкесі білген соң дереу Тазды тауып алып, бұл жігіттің сенімді екенін білуге көмектесуін өтінді. Бірақ Тазбас ештеңе айтпастан ол жігіт басқа діннің адамы деп, және Xкүлді міндетті түрде тастайтынын тікелей болжады. Әкесі мұны естігенде, ол дереу Xкүлге үйге тез қайтуды бұйырды. Бірақ Xкүл мойымай, жігітімен келесі күні некеге тіркелуге келіскен. Алайда кездесуге келген күні жігіті келмеді. Xкүл тек бір ажырасу хаттың келіп жетуін ғана күтіп алды. Ол Тазбастың болжамын есіне түсіріп, жігітімен байланысын толықтай үзді. Тазбас мүмкіндікті пайдаланып, бірден микрофонды ашты. Көрдің бе, мен дұрыс айттым. Бірақ бұл шынымен солай ма? Деп Жумбас Xкүлден сұрады. Сенің жігітің ажырасу хатын өз қолыңмен жеткізді ме? Xкүл басын шайқады. Оны кішкентай бала берді. Хатта қолы бар ма? Ол қайтадан басын шайқады. Сонда хаттың сізге арналғанына қалай сенімді бола аласыз?
аласыз. Мүмкін ана бала дұрыс емес адамға жеткізіп берген шығар. Жымбас одан жігітін тексеру үшін қоңырау шалуды сұрады. Жігіт оның тіркеу күні кептелісте тұрып қалғанын және шіркеуге жеткенде тек ажырасқан хатты көрдім. Ол да маған енді ешқашан хабарласпа деген. Ол қызының жағдайын біліп, оның кесірінен отбасына қарсы шығып кете ме деп қорықты. Сондықтан ол Икскүлдің тілегін құрметтеуді және онымен қайта хабарласпауды жөн көрді. Егер осы қоңырау болмаса, мүмкін олар бұл өмірде өкініште қалар ма еді. Жағдайдың болмай тұрғанын көрген тақыр қашайын деп еді. Бірақ Икскүлдің әкесі пультті тартып алып, өз қолымен Жымбасқа қайтарып берді. Ақырында Жымбас кілтін алып ғарыш кемесін шақырып өзінің туған планетасына қайтты.